Голос Украина шоуына қатысқан Ерлан Байбазаровтың өнері көпті таң қалдырды. Қарапайым көлік жүргізуші болып қызмет ететін ол, дәл осы музыкалық байқауға ұзақ уақыт дайындалған екен. Бүкіл голостардың ішінен ең мықты бұл Украинаның голосы сияқты. Қай жағынан болсын, шоу жағынан, тәлімгерлер жағынан, тәлімгермен қатысушының араласу жағынан, жалпы музыка жағынан, сол себептен мен осында келдім. Feel It Still Dragon домбыраның сүйемелдеуімен орындап шыққан Ерланға жобада Тина Кароль, Монатик және Потап пен Настя таласып қалған еді. Алайда музыкант өз жетекшісі ретінде Потап пен Настяны таңдады. Үш тәлімгер бұрылады деп ойламаппын. Мен ешнәрсе ойлаған жоқпын. Сақтан шығар алдында қалтырап дірілдеп бардым. Қорқынышты болды. Ерлан Байбазаров Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжін күйші мамандығы бойынша тәмамдаған. Ұлттық аспапты заманауи музыкамен тоғыстырып жүрген ол, қазылар алқасының көзіне домбыраның арқасында түстім дейді. Мүмкін экспериментте шығар. Мен жай шығып ән айтқан жоқпын. Мен домбырамен шықтым. Украина елінде домбыраны жақсы қарсы алды. Бізде әр үйге кірсеңіз, әр үйде домбыра іліп тұрады. Домбыраның арқасы деп ойлаймын бәрі. Еске салсақ, Ерлан бұған дейін қазақстандық X-Factor жобасында көзге түскен болатын, алайда бұл байқауға бір емес бірнеше рет қатысқан Байбазаровтың асығы алшысынан түспепті. X-Factor-ға жалпы мен көп бардым. Тек 7-ші маусымда мен тікелей эфирге өттім. Уақытта халық таңдайды. Әділ-ғадылар емес, халық әсемінші береді. Өзін ұнатқан. Бұл халықтың таңдауы болуы біріншіден. Елімізде танылы алмадым деген өнерпаз енді шетелде бағын сынап көрмек ниетте. Бүгінде Киев қаласына аттанған музыкант «Голос Украина» шоуының келесі кезеңінің дайындығына кіріскен. Келесі кезекке дайындық енді масқара жүріп отыр. Дайындалып отырық. Өйткені келесі кезең батыл ғой. Біреу кетеді, біреу қалады. 50-50 мүмкіндіктеріміз тең жартысы үйге қайту керек. Сол қуайында отырмын енді. Еске салсақ, Ерланды аталмыш жобада Диана Шарапова, күйеуі Роман Мироновпен бірге қолдап барған болатын. «Голос Украинаның» ендігі бөлімі ақпан айының басында көрерменге жол тартпақ. Қазақстан, рахмет жақсы.